Мәдениет және өнер қызметкерлері күніне орай Елордада кітапханашылардың Open Air фестивалі өтті. Оған еліміздің барлық өңірінен 400-ге жуық кітапханашы келген. Олар өздері тәжірибе алмасып, жаңа форматтағы дәрістерге қатысты. Шараға қатысқан әріптесім Оңғар Алпысбайұлы толықтырады. Кітап адамзат мәдениетіндегі ең ұлы туындылардың бірі. Бар ғылым мен білім осы парақтарда жасырылған. Сондықтан да бүгінгі шара мәдениет, кітап, білім, тіл деп аталады. Енді шараның өту барысына тоқталайын. Алдымен өңір-өңірден жиналған қызметкерлерге құрмет көрсетіліп, қызыл кілеммен жүріп өту рәсімі болды. Одан соң саланың дамуына елеулі үлес қосқан қызметкерлер мен ұжымдар марапатталып, алғыс хаттар табыс етілді және 5 қызметкерге мәдениет саласының үздігі деп аталатын төсбелгі табысталды. Шар аясында кітап оқу жетістік трамплині атты нетворкинг ұйымдастырылды. Оған жазушылар, журналистер, редакторлар мен кинорежиссерлер қатысты. Bookstop кітапхана мен баспалардың көрме жәрмеңкесі, антикварлық, қолтаңбалар және жаңа кітаптар көрмесі. Арт шеберлік сағаттары балалар павильонда түрлі кездесулер мен қойылымдар өтті. Шара барысында түрлі баспалар алуан тақырыпты қамтитын кітаптар жәрмеңкесінде өткізді. Біреуімен сұхбаттасып көрейік. Ассаламу алейкум, есіміңіз кім? Мен есім Берік. Бүгін жалпы қалай кітаптарыңыз өтіп жатыр ма, алып жатыр ма? Әрине, енді адамдар келіп жатыр, көріп жатыр, ұнаса сатып алып жатыр енді. Жалпы қалай ойлайсыз, қазір қоғамда кітап алуға деген қызығушылық бар ма? Халық кітап оқи ма? Біздің байқауымызша кітап оқиды енді. Әсіресе біз үшін енді қуаныштысы, олар қазақ тілінде кітаптарды көп іздеп жатыр және де оқып жатыр. Рахмет, жұмысыңызға сәттілік. Енді жалпы бұндай шаралар қоғам арасында кітапханашылардың беделін арттырып, халықты, әсіресе жастарды кітап оқуға баулиды дейді ұйымдастырушылар. Қазір міне депутаттарымызбен бірлесіп заң жобасын пысықтап, біз жалпы мәдениет өнер саласының қызметкерлерін мәртебесін бір деңгейге көтереміз деген ниетіміз бар еді. Соларға құрмет ретінде олардың енді жұмыстарына алғыс айтып, жаңа форматта жұмысты жалғастырамыз деген ниетпен қабылдап отқан шаралар деп түсінуге болады. Шара барысында жазушы баспагерлер ұлттық құндылықтарды арттырудың заманауи тәсілдерін талқыға салды. Тәжірибелі тренерлер кітапханалық медиа жобалар, медиа сауаттылық, мобилография және SMM технологиялары, тіпті TikTok контенттерін әзірлеу сынды өзекті тақырыптарды қозғады. Сондай-ақ саланың дамуына қатысты өзекті мәселелер квиз жобасында да талқыға салынды. Оңғар Алпысбайұлы, Советхан Жағиев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Астана.